Брюссельде таксистер ереуілдетіп жатыр. Қалада көлік қозғалысы қиындап, көшелерде ұзын сонар кептеліс пайда болды. Лицензиясы бар жүргізушілер Еуроодақтың басты мекемелеріне апаратын жолдарды жауып тастады. Ереуілшілер Бельгияның көлік жүйесін реформалауға қарсы наразылықтан туды. Жаңа ережелер жекеменшік қызмет көрсететін америкалық интернет-сервисті заңдастыруға арналған. Заңды тіркелген таксистер неге жекеменшік бәсекелестеріне қарсы бас көтерді? Тілшіміз сабақтайды. Еурокомиссия мен Еуропарламент ғимараттары Брюссельдің қақ ортасында орналасқан. Қазір сол маңда көлік қозғалысы мүлде тоқтап тұр. Нидерланд, Бельгия мен Франциядан барған мыңға жуық таксист адамдарды заңсыз таситын интернет-сервистің қызметіне қарсылық білдіріп жатыр. Жүргізушілер көлеңкелі кіріс тауып жүргендерге тыйым салуды талап етіп тұр. Халық саны 1 миллионнан асатын Брюссельде 1300 лицензиялы такси мен 3000-ға жоқ жүргізуші тіркелген. Олардың барлығының тиісті құжаты мен сақтандыру қағазы бар. Таксистердің наразылығы Брюссельдің көлік министрі аталған заңсыз қызметті қаланың көлік жүйесіне қосу туралы жоспарын жария еткеннен кейін басталды. Біз әріптестерімізді қолдау үшін сонау Лильден келдік. Себебі бізде Францияда дәл осындай проблемалар бар. Біз салық төлеп таксиметрлермен сақтандыруды сатып алады екенбіз. Ал Уберде мұның бірінде жасамайды. Біз күніне 12-14 сағат жұмыс істейміз. Такси бекеттерінде тұрып сарылып клиенттерді күтеміз. Ал аналар көшедегі адамдарды арзанға алып кетеді. Ал осы америкалық жүйені жақтаушылар Uber биыл Еуропа қалаларында 50 мың жұмыс орнын ашатынын айтады. Бельгияның такси жүргізушілері қауымдастығының басшысы Стефан ван Бургундидің мәлімдеуінше, Uber-дің қызметі Еуроодақтың ешбір елінде заңдастырылмаған. Ал Бельгия оларды Еуропада алғаш рет заңдастырғалы жатыр. Сондықтан наразылық шаралары жағдайды өзгерте қоюы екіталай дейтіндер бар. Берді Брюссельдің көлік тізіліміне қосу арқылы мен бар болғаны қызметтің заңды болуына шақырамын. Осындай жағдайда ғана олар заңды таксистер сияқты салық пен басқа төлемдерді төлей алады. Бірақ ол ұсынысты қолдап, Брюссельдің астаналық аймағының парламенті дауыс беру керек. Бельгияның мыңдаған кәсіби таксистерінің тағдыры енді осы шешімге байланысты. Қамбар Бекенов, Ернат Қашқынов, Жанат Эрнст, Бельгия, Брюссель.